Семейді көктемде су басу қаупы төніп тұр деп қала тұрғындары қобалжып жүрсе, әкімшілік сабыр сақтауға шақырып жатыр. Қала басшылары жекеменшік үйлерді топан су басып қалмас үшін жағдай қатаң бақылауға алынды деп уәделерін беріп отыр. Ақтөбелік кәсіпкерлер Жайсан мектеп-интернаты тәрбиеленушілерінің асқақ арманын орындап 15 баланы Астанаға қыдыртты. Елордада 3 күн саяхаттаған жеткіншектер пойызбен Ақтөбеге оралды. Қарағандыда діни экстремизм мен терроризм жайындағы қойылым көрермен назарына ұсынылды. Спектакльдің қоюшы режиссері Денис Светков 2 сағатты қойылымда жан күйзелісімен шынайы махаббатты да бейнеледі. Семейді көктемде су басу қаупы төніп тұр деп қала тұрғындары қобалжып жүрсе, әкімшілік сабыр сақтауға шақырып жатыр. Қала басшылары жекеменшік үйлерді топан су басып қалмас үшін жағдай қатаң бақылауға алынды деп уәделерін беріп отыр. Қалалық Нұр Отан партиясы бөлімшесінде Семей қаласының жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің басшысы Юрий Пазна бұқаралық ақпарат құралдарының басты сауалдарына жауап беріп, қар тазалау жұмыстарына бөлінген негізгі бюджет жайлы мәлімдеді. Шаһарды қардан тазалап, су басып кету қаупін азайту мақсатында қыс бойы талай жұмыстар атқарылып келе жатыр, деді басшы. Жалпы Семей қаласына биыл қыс мезгілінде жауған қарды тазарту үшін 160 миллион теңге бөлінді. Жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі басшысының мәлімдеуінше, бүгінде Семей өңіріндегі 69 мың куб метр аймақтан қар шығарылды. Десе де әкімшілік қалың қардың зардабынан көктемде қаланы су басу қаупі төніп тұр деп дабыл қағуда. Басшылық әсіресе жеке меншік үйлердің жағдайын ойлап қапалануда. Но я на часто сектор поворачиваюсь лицом. Еще время есть. До 1 марта вы не вывезете снег. Это гарантирую вам. Это что, который сейчас работает 20-30 техника, и это капля моря. Я еще раз говорю, нужно поднимать, которую сейчас мы видели, там 2500 нужно поднимать. Это срочно нужно поднимать, чтобы вывести, очистить снег от частного сектора. Тогда мы будем как-нибудь выскочить с этих положений. А то, что подмывает берег, это из года в год делается. Сонымен қатар Юрий Пазна қар тазалау жұмыстарына арналған техниканың ескіргенін айтты. Қазіргі таңда 30-ға жуық техника құралдары бар болса да, ол 230 шақырым жерді тазалауға ғана жетеді. Бүгінде тағы 10 шақты техниканы сатып алу құп болар деп айта кетті өз сөзінде. Ну, наш город в течение 5 лет последних вообще ничего не приобретал техника. Где был депутатский корпус? Где все были? Я вот хотел бы тоже спросить об этом. Все молчали и наблюдали молча. А ладно, зима пройдет, снег растает, вода уйдет. Ничего не делалось, не приобреталось. Даже когда разделяли, значит, Шелесоблжол, вот на мосту, который сейчас организация, где все были? Когда разделили организацию Мостострой, которая, сколько единиц техники ушло? Теперь, что касается уборки, значит, наших дорог. Вот как раз здесь и задействован частный сектор весь. Я бы хотел сейчас даже прочесть, кто знает частный сектор, пожалуйста, вы сейчас убедитесь. Я не говорю, что мы про большие дома, девятиэтажные, речь не идет о них, речь идет о частном секторе. Значит, поселок Восточный, вторая линия, по улице Кашкенбаева, первая линия Кашкенбаева до улицы Железнякова, улица Целинная, вторая линия, по улице Аюченко, восьмая линия, улица Железнякова, улица Буренкова, Терешкова до улицы Сыбанова, Меньжинского, Морозова, Мамушевы, улица Терешковой, Морозова, Буренкова, Найманбаева, Интернациональная, улица Красина, дальняя до тупика, улица Киевская и так далее. Это я вам, это вот говорю про первому лоту, который у нас там, значит, это идет очистка. Семей қаласының әкім орынбасары Николай Ушаковтың айтуынша, 2016 жылы 19 көшені су басқан. Биыл мұндай қатерге жол бермес үшін барынша дайындалу қажет. Қазір қарды 18 адам мен 20-дан астам техника құралдары тазалап жатыр. Түске дейін және түстен кейін кезекпен шығаратын жұмысшылар әкімге есеп береді. Ол жағдайды бақылауға алып отыр. Дегенмен тәулігіне 6000 куб метр қар шығарылса да, біздің аймақ 10 күнге кешігіп жатыр, деп бөлісті өз сөзінде Николай Ушаков. Ежедневно на моем уровне, на уровне акима города были проведены совещания, да, протокольные поручения даны отделам именно с ежедневным мониторингом по вывозу, где отдел нам ежедневно предоставляет. Мы видим три организации, это ГКП «Озеленение благоустройства», ХАЗИПов ТО и ПК «Озон» с ежедневным вывозом кубических метров объема снега. Вот, это ежедневно. Также, помимо этого, я тут хочу, конечно, поправить, Андрей Сергеевич, конечно, до 1 марта это мы поставили такую задачу вывести, но на сегодня не секрет, есть отставание. Вот, это отставание составляет 10 дней,
Я прямо это говорю, потому что я вижу объем. В среднем в день вывозится 6, в сутки 6 тысяч кубов всего. В среднем анализ мы тоже ведем, смотрим. Значит, 10 дней есть отставание. Значит, ориентировочно снег все-таки будет с наших улиц вывезен не до 1 марта, да, а будем откровенны, это 10-15. Қала басшылығы алаңдауға негіз жоқ деп тұрғындарды жұбатады. Әр сенбі сайын алты көшелерден бөліп алып, қалыпқа келтіріп, тексеріп отыратындығын айта кетті. Алайда қар қалыңдығынан су басу қаупі жоғары деп танылған Дөнентаев, Қадыртаев, Короткая көшелері мен Мирный шығыс кенті аймағының тұрғындары жандарын шүберекке түйіп отыр. Қоқыс маңынан табылған нәресте қазір облыстық перинатальдық орталықтағы жан сақтау бөлімінде ем қабылдауда. Қорған сәби өздігінен дем ала алмайтындықтан әзірге жасанды аппаратқа қосулы жатыр. Ауыр халдегі балақайға дәрігерлер суық жарақатының синдромы деген диагноз қойып отыр. 25 февраля в 9:20 утра. 25 ақпан күні жедел жәрдемнің көмегімен жаңа туылған нәресте жеткізілді. Салмағы 2 келі 700 грамм. Жағдайы ауыр болған түскенде. Жүрек соғысы нашар. Тиісті көмекті көрсеттік. Қазір аппараттың көмегімен дем алып жатыр. Қайлы жағдай 25 ақпан күні болған. Белгісіз азаматша нәрестені босанып, медициналық орталықтың маңындағы қоқыс жәшігіне тастап кетіпті. Қансырап жатқан сәбиді байқаған орталықтың дәрігерлері бірден мекемеге алып кіріпті. Дәрігерлердің шұғыл көмегін мына кадрлардан байқауға болады. Жеке медициналық орталық қызметкерлері бірден полицияға хабар беріп, баланың есін жиытуға барын салған. Орталық маңындағы нәресте жатқан жер әлі қан жоса болып жатыр. Қарасам, терезенің түбінде мына жерде нәресте жатыр екен. Жаңадан туылған. Мен тез келдім, қарасам, анау нәресте уже почти мұз боп қалған. Денесі суып кеткен. Жаңбырдың астында, бұрышта, судың ортасында жатқан жерінен көтеріп алдым. Сөйттім да, біздің дәуметке кіргізіп, екінші жаққа көтеріп, тез жедел көмек көрсетті. Ақтөбелік кәсіпкерлер жайсаң мектеп интернаты тәрбиеленушілерінің асқақ арманын орындап 15 баланы Астанаға қыдыртты. Елордада 3 күн саяхаттаған жеткіншектер пойызбен Ақтөбеге оралды. Астана-Ақтөбе бағытындағы пойыздан бақытты жолаушылар түсті. Бұлар жайсаңдағы мектеп-интернаттың оқушылары. Балалар Астанадан келеді. Бас қаланың көрікті жерлерін 3 күн аралаған ұл-қыздардың қуанышында шек жоқ. Қан жатыр, қала бар, онат, кафе онады. Еді зауа еші. Бар жаққа барды. Каштинасы онады, қонақ үй. Байтерек ұнады ма? Иә. Назарбаевты көрдіңіз ба? Жоқ. Үш күннің ішінде біздер осы біздің президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың алғашқы осы қызмет еткен орнына бардық. Балаларға ұнады. Сонымен қатар музейлерге алып барды бізді. Осы тәуелсіздік сарайында болды балалар. Сонымен қатар ұлттық сарайларында, ұлттық музейлерде болды. Оқушылар сарайында болды балалар. Өздеріне көп керекті мәліметтер алды. Бұл сапарды балаларға ақтөбелік депутаттар мен кәсіпкерлер сыйлады. Қамқоршылық қоры мен жергілікті бірнеше компания 1 150 000 теңге жинап жайсаң мектебінің 15 оқушысына Астанаға жолдама берді. Жайсанда сапарымыздың бірінде балалардың арманын сұраған едік. Олар Астанаға барғымыз келеді деді. Кәсіпкерлер бастауыш партия ұйымдарының қолдауымен бұл сапарды ұйымдастырдық. Балалардың арманын орындадық. Жайсаң мектеп-интернатына қазір 120 жеткіншек тәрбиеленіп жатыр. Бүгін Астанадан келген балалар қайырымдылық астан кейін жайсаңға жол тартып кетті. Қарағандыда діни экстремизм мен терроризм жайындағы қойылым көрермен назарына ұсынылды. Спектакльдің қоюшы режиссері Денис Светков 2 сағаттық қойылымда жан күйзелісімен шынайы махаббатты да бейнеледі. Мне мозг сейчас взорвется. Я не знаю, как мне быть дальше без нее. Представляю, я вернусь, ее нету. Жаңа спектакльдің тұсаукесерінің сәтті өтуі қашанда маңызды әрі жауапты. Актерлер қойылымды бүге-шігесіне дейін пысықтап, шебер ойын көрсетуі қажет. Қойылымның режиссері Денис Цветковтың есімі Кеншілер шаһарының тұрғындарына өте танымал. Бұған дейін қарағандылық өнерсүйер қауым Денисті актер ретінде де таныған. Театрдағы мансабын ауыстырған жас режиссердің бұл тырнақалды туындысы. Откуда это взялось? Почему именно эта тема поднялась?
Неге бұл тақырып деген сұрақ туындайтын шығар көрермендерден, себебі бізге облыстық діндер басқармасынан ұсыныс түскен болатын. Әрине, біз бірден келістік. Өзімнің бұл дінге қатысым жоқ болған соң қойылымды жазып шығу жағы қиынға соқты. Көптеген дін туралы әдеби кітаптарда оқыдым. Имамдармен пікір алмасып отырып жазып шықтым. Мен кәсіби режиссер емеспін. Бұл менің қазақ жеріндегі алғашқы тәжірибем. Өздеріңіз көріп бағасын бере жатарсыздар. Қойылымның тұсаукесерін қарағандылық тұрғындармен бірге облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те тамашалады. Спектакльдің тақырыбы діни экстремизм. Діннен адасқандар мен қоғамның берекесін қашырған содырлар. Режиссер пьеса арқылы жастарға дұрыс тәрбие беріп, болашақ ұрпақ теріс ағымдардан аулақ болуды насихаттауды көздейді. Спектакль желісі де осы ақылға сүйеніп жазылған. Бұл оқиғада күлкі мен азап та бар, жан қиналысымен бақыт та бар. Күлдіре отырып жылата білген қойылымда қазіргі заманның проблемасы діни экстремизм мен терроризм жайында тереңнен толғайды. Если бы на всей земле был бы ислам, то никого не нужно было бы убивать. Ислам — миролюбивая религия.